Теміртау қаласының жылу маусымы дайындығы облыс әкімі мен энергобақылау қызметінің жіті назарында. Аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаев шаһардың энергия көздерін аралап шықты. Жауаптылар облыс әкіміне жөндеу науқанының барысы туралы баяндады. Уже подрядчики материалы все. По второму котлу. Қармет басшысы Вадим Басин екінші жылу электр орталығында жылыту маусымына 5 қазандық жұмыс істейтінін хабарлады. Оның біреуі резервте болмақ. Бұл қала тұрғындарына тұрақты түрде жылу беру үшін жеткілікті. Ал екінші жылу электр орталықта 7-ші қазандықты орнату жұмыстары жалғасуда. Ол 42 айында іске қосылмақ. Өңір басшысы Қыргыз бірде арнайы кеңес өткізді. Отырыс барысында қаланың ескі бөлігіндегі тұрғындарына арнап жылу энергиясымен қамтамасыз етеді. Электр станциясының үздіксіз жұмысына 86 үй тәуелді. Жылыту маусымына ол 2 қазандықпен жұмыс істеу керек. Алдағы уақытта ақаулар орын алмау үшін жөндеу жұмыстарын нығайту қажет, деді өңір басшысы. Көп қабатты тұрғын үйлерді дайындауда назардан тыс қалмайды. Теміртау қаласының әкімі Ораз Тәуірбеков биыл проблемалы үйлердің саны 4 есеге азайғанын айтты. Сондай-ақ әкімнің сөзінше қалада шамамен 30 шақырым құбыр ауыстырылып, қалған оны қыркүйек айында аяқталмақ. Айдана Дауренқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.